Астана шығармашылықтың, жасампаздықтың және прогрестің символы. Әрі мұнда озық ойлар мен жетістіктердің орталығы ретінде бұл қала үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасына да белсенді атсалысуда. Бүгінде мұнда 19 инвестициялық жоба жүзеге асырылып, онда 7000 астам жұмыс орны құрылмақ. Ассалаумағалейкум. Бүгінгі индустрияландыру күндерінің бейнебақылау қарашығына әлемдегі ең жас елорда Астана қаласы ілікті. Бүгінгі бағдарламада қорың болса тарықпайсың, қоймаң болса қорықпайсың. Астанадағы көкөніс қоймасы қыстан қысылмаудың үлгісін көрсетті. Сол енді әртүрлі 6 түрі енді алмамыз бар, 2 түрі картошкамыз бар, қызылды ағыда бар, қарамтан алып келдік. И биязымыз бар. ТМД-дағы теңдессіз орталық. Шойынжалға қатысты білімді шетелдіктер енді бізден алады. Мына виртуалды дәнекерлеуді біраз дәнекер жұмыстан жүзу қиындырақ. Өйткені бұл жерде дуганы сезбейді, қолмен сезе алмайсың. Экономика жүгін энергия арқылы еңсеру. Жаңартылатын энергия көздері Қазақстанды осы мақсатқа жеткізбек. Возобновляемые источники энергии. Жаңартылатын энергия көздері жел қондырғысы мен күн табақшасын бірдей қолданғанда, яғни кешенді түрде қолға алғанда тиімді жұмыс істейді. Бүгінде еліміздің көкөніс өндірісі ішкі нарықтың қажеттілігін толығымен қамтамасыз етеді. Алайда ала жазда аяқ астына алатын көкөністің бағасы күн күрт суыта шарықтап кететіні бар. Себебі оны көктемге сақтайтын қойма жеткіліксіз. Сол себепті көкөністің жарты жылдық мынадай уақыт жайын көптеп салу соңғы жылдағы мемлекеттің басым бағыттарының бірі. Су жаңа жеміс көкөніс қоймасы 2012 жылдың қыркүйек айында Астанада ашылған. Жоба индустрияландыру картасы шеңберінде жүзеге асты. Арул Communication жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Жоба көкөніс қоймасын салу. Жалпы сыйымдылығы 5000 тонна. Жұмыс орны 16 адам. Инвестиция 500 миллион теңге. Көкөністің 6 айлық уақытша орны голландық технология негізделген. Ал жобаны қаржылай қолдаған аграрлық бағыттың қаржы операторы Қазагро қаржы компаниясы. Бүкіл проекттің жермен, осы зданиясымен 500 миллион. Қазагро финанстан біз 200 миллион алдық. Осы Голландияның алып келіп, бүкіл оборудование сақтау үшін картошка, биязы, холодильникті 200 миллион кетті. Заманауи жабдық барлық параметрді, яғни кептіру, емдеу, желдету жүйелері топтастырған. Ал алма сақтау камерасындағы ультратөмен оттегілі тоңазытқыш әзірге бас қала бойынша тек осы қоймада ғана бар. Әр жемістегі барлық микроэлемент пен дәрумен түгел сақталады. Алмамыз енді тұрған бетіне енді кіргіздік. Ішінде ылғалы 95%, кислородтың енді 3-5% пайыздан өспейді. Ішінде мысалы адам демала алмайды. Біз алманы ұйықтаттық. Алма көрінісі де ішкі биопроцесстерді бәрін тоқтаттық алманы. Енді жарты айға дейін біз оны сақтай аламыз. Қоймада температура өте баяу түрде төмендетіледі. Бұл жұмысқа шамамен бір айдай уақыт жұмсалады. Көкөніс сақтаудың мұндай жаңашыл түрі дәстүрлі әдіске қарағанда әжептәуір жоғары. Бұрындары өнімнің 15% көктемге жетпей шіріп кетсе, қазір әрі кетсе 3% ғана асырап. Әрі жемістің тауарлық түрі де сол қалпында. Бұл картошканың сақталғанына 4 ай болды. Өздеріңіз көріп отырғандай мінсіз тамаша өнім. Картошка өте жақсы ақ, көктеп не үсіп кетпеген. Ешқандай қара дағы жоқ. Қазіргі маусымда мұндай картоп некен саяқ. Қойма баға тұрғысынан алғанда да тиімді. Мысалы, бір келі өнім сақтаудың өзіндік құны 5 теңгеден айналады. Бұл есеп-қисап әркез қойма басшыларының жіті назарында. Әмбебап дүкендермен мәміле жасасқанда өнімнің бағасын бақылауға да қол жеткізген. Қазір дүкенге кірсеңіз, енді алма 250-ден бастап 450-500 теңгеге дейін сатылады. Біз ондай сатпаймыз, біз оптама келеміз да сатып жібереміз. Бүгінде қойманың 75%-на жеміс сақтаулы. Нақты айтсақ, 1000 тонна картоп, 900 тонна пияз бен 200 тонна алма. Бірақ бұл Астана халқының сұранысын толық өтей алмайды. Тіпті толық қуатында жұмыс істесе де. Астана күн сайын шамамен 400 тонна көкөніс тұтынады екен. Сол себепті биыл күзде 40 қабат сәбіз қызылша сақтайтын қуаты 6000 тонналық тағы бір қойма іске қосылмақ. Екінші очередте бізде көкөніс қана болады. Осы қойманы біз енді екінші очередке біз көкөністі көшіреміз, картошканы, биязды.
Мына бірінші очередте біз көкөністі тағы да өзгертеміз. Енді банан әкелуіміз керек, арнайы бір газовый камера керек оған, цитрус әкелеміз. Астананың азық-түлік белдеуін қалыптастыруға үлес қосар жаңа нысан қазіргі қойманың қасына салынбақ. Сөйтіп, екі қойманың жалпы сыйымдылығы енді 11 мың тоннаға жетеді. Әрі жедел дамып келе жатқан бас қалаға балғын көкөніс жеткізуді жеңілдетер, азық-түлік логистикалық орталығы да осы жерден орын теппек. Қуаныш Кәкім небәрі 23 жаста болса да оқытушы болып үлгерген. Ол әріптестерінен жасымен ғана емес, қызмет орнымен де ерекшеленеді. Қуаныш көліктегі технологиялар орталығында өндірістік оқыту шебері. Астана жаңа қала индустриалдық паркіндегі Қазақстан теміржолы ұлттық компаниясының бұл филиалы былтыр жазда желкенін керген. Менің осы центрда басты міндетім осы Қазақстан теміржолының жұмыскерлерін біліктілігін арттыруға келген кезде соларға, яғни дәнекерлеу бағытында сабақтар, білім беру. Бүгінде бұл арнайы тренажердің көмегімен теміржолшыларды оқытатын ең заманауи орталық. ТМД елінде баламасы жоқ білім ошағының оқу корпусы, полигон, әкімшілік ғимарат және 300 орындық жатақханасы бар. Ал оқу ғимараты озық техникамен жабдықталған 16 кабинет пен 10 зертханадан тұрады. Ал осындай су жаңа ошақтың шебері Қуаныш Алтайұлы Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университетінің алдыңғы жылғы түлегі. 2011 жылдың 21 қыркүйегінде осы Астана келдім, бірақ басқа мамандықпен. Бұл айтуға осы салаға мен байқаусыздан жай түсіп қалдым. Өйткені ол резюмемді заводқа апарған кезде бізді енді қол аяғымызбен жұлып әкетті. Сен керексің. Содан сол жерде бір локомотив құрастыру заводында 1 жылда жұмыс істедім, жай дәнекерлеуші болып. Сосын осы жерге ұсыныс түсті, осында өндірісті оқыту шебері болып ауысып болдым. Міне, содан бері сынаптай сырғып 7 ай өтті. Осы мерзімде ол 2,5 мың теміржолшыны кәсіби түрде дәнекерлеуге баулып үлгерген. Ал өзінің де осы тұрғыда білік жинауына шетелде білімін жетілдіру себеп. Дәнекерлеуді беру, білім беру әдісі. Яғни осыған байланысты біз осы 1-2 ай бұрын ақш-та, Джорджия штатында, Атланта қаласында осы яғни білімді беру, қалай беру әдістерін дұрыс қалай іске асыру жайлы курстарына барып оқуға барып қайттық. Бүгінде орталықта 89 мамандық бойынша тәжірибелік дайындық бағдарламасы әзірленген. Орталық отандық маманмен бірге шетелдік қызметкердің де біліктілігін жетілдірмек. Ал бұл орында жылына 15 мың адам оқиды, немесе қайта даярлаудан өте алады. Ең алғашқы берген сабағым ол 28 тамызда болған, ол колледж студенттері болды. Содан бері өзімде болып келген 6 группам болды, бір аптадан келіп отырған. Орта есеппен алғанда, яғни менің мамандығыммен байланысты бір 63 Қазақстан теміржолының жұмысшылары оқытылды. Сонымен қатар қалалық көлік колледждерінің студенттерімен қарағанда 145 студент білім алды. Бүгінде орталықтың бірегей техникалық базасы тыңдаушының білімін көтеріп, танымын арттыруда таптырмас тәжірибе орны. Ал теория мен тәжірибені өзектесе өру әлемде тиімділігі әлдеқашан мойындалған дуалдық жүйе делінеді. Биыл теміржолдың 17 колледждің студенттері осындай оқу үдерісі аясында білімін ұштамақ. Білім жүйесінің дамуына серпін беріп отырған орталық биыл арнайы ангар ашпақ. Онда шынайы жұмыс жүргізіліп, зертханада дәнекерленген темір жігінің сапасы тексерілмек. Әзірше оның бәрі тек қана виртуалды аппаратта істелінеді. Ол яғни жұмыс өзі дәнекер жұмысын атқарады. Жұмыс атқарған кезде аппарат автоматты түрде өзіне баға қояды. Яғни бағасын қояды, оның график жүзіндегі схемасын көрсетеді. Теміржол машинасын жасау еліміздегі жедел дамушы саланың бірі. Локомотив және электровоз өндірісімен бірге Астанада жаңа буынның вагондарын шығару жолға қойылды. Енді елімізде алғаш рет жүйрік теміржолының да құрылысы басталмақ. Әрі таяу болашақта жылжымалы құрамды кең ауқымда ауыстыру жүреді. Ал мұның бәрі тың технологияны тізгіндейтін жоғары білікті мамансыз мүмкін емес әсте. Сол себепті Қуаныш Алтайұлы қызметі көп қырлы шойын жолдың келешегіне жауапты орталықта сабақ беретін мақтан тұтады.
Болашақ энергиясы бұл 2017 жылы Астанада өтетін халықаралық экспо көрмесінің көтерер тақырыбы. Сол себепті экономиканың күретамыры энергетика саласында ғылыми зерттеулер мемлекеттің басым бағытының біріне айналған бүгінде. Ал бұл саладағы технология мен инновацияны тоғыстырып, білім мен білікті парлап жеткен ғылыми ошақ Назарбаев университетінде орын тепкен. Энергетикалық зерттеулер орталығы Назарбаев университетінде. Бұл білеги білім ордасындағы 3 ғылыми зерттеу орталықтың бірі. Дәл осында энергетика саласындағы инновациялық жобалар тәжірибе жүзіне ұсынылады. Ал мұнда ғылымға бет бұрған мамандардың 90% жастар. Бүгінде орталықта 20-ға тарта әртүрлі жоба зерттелу үстінде. Ал оның 6-ы жаңартылатын энергия көздерін тиімді пайдалану мәселесіне арналған. Себебі көптеген әлем елдерінде біздің де басты міндет жаңартылатын қуат көзінің көлемін арттыру. 2014 жылға қарай мұндай энергияны жалпы тұтыну 1%, ал 2020 жылы 3%-ді құрауы тиіс. Мемлекет ресурсқа бай болғандықтан шикізатқа әлі талай ғасыр арқа сүйеуге де болар еді. Бірақ ресурс бізге белгілі бір кіріс әкелгенмен оны таза технологияға салу қажет. Ғылыми орталықта энергетика саласына қатысты 4 зертхана бар. Оның әрқайсысы бір мезетте бірнеше жобамен шұғылданады. Мысалы, дербес жүйе және энергия тиімділік зертханасы жасыл энергияның пайдалы әсер коэффициентін арттыруға, яғни жаңартылатын энергия көздерін пайдалануда оң нәтиже алуға ұмтылуда. Жаңартылатын энергия көздері жел қондырғысы мен күн табақшасын бірдей қолданғанда, яғни кешенді түрде қолға алғанда тиімді жұмыс істейді. Мұнда гибридті жүйе барынша қуатты жұмыс істеудің тәсілін табуға тырысудамыз. Бұл зертхана тағы бір жоба аясында күн мен жел энергиясының тұрақсыздық түйткілін шешуге кіріскен. Жас ғалымдардың алдында қайткен күнде де мұндай энергияны дәстүрлі жүйеге қосу міндеті тұр. Әрі бұл бағытта алғашқы тәжірибелік оң нәтижеде жоқ емес. Была создана система микрогрид, күн және жел энергиясын жергілікті жерге жинақтауға мүмкіндік беретін микрогрид жүйесі құрылды. Университет құрамындағы ол желі қазандықтың сыртын жарақтандыру үшін электр қуатымен қамтамасыз етеді. Ал күн энергетикасы зертханасында түрлі материалдан жасалған фотоэлементтің тиімділігі зерделенеді. Дәл осындай пластинаның көмегімен күн қуаты электр энергиясына айналады. Елімізде бірінші буын фотоэлементіне негіз болған кремний қоры жеткілікті. Алайда жаңа материал анағұрлым арзан фотоэлемент алуға мүмкіндік береді. Мысалы, екінші буын сирек кездесетін металдан жасалса, үшінші буын фотоэлементі жартылай өткізгіштік полимерге негізделген. Біз зерттеу жүргізіп жатқанымыз бұл екінші және үшінші буын фотоэлементтері, яғни ол келесі буын. Мысалы, қазір кремнийдік фотоэлементтердің бағасы жоғары болып келеді. Және оның, мысалы, салмағы да рөл атқарады. Бірақ біз зерттеген фотоэлементтер ол пластиктерге негізделген. Жаңартылатын энергия көздері 2017 жылы Астанада өтетін экспо халықаралық көрмесінің негізгі трендтерінің бірі. Ал Қазақстан сол шараны өткізуші ел ретінде болашақ энергиясына байланысты жобалармен міндетті түрде қарулану тиіс. Дайындыққа кететін осы 4 жылда Қазақстан сияқты үлкен елде энергия тиімділігі қалай пайдаланатынын паш ететін талай жобаларды жүзеге асыруға тиіспіз. Сол себепті біздің жобалар ең бірінші кезекте жаңартылатын энергия көздерін пайдалану жөніндегі әр өңірдің мүмкіндігін көрсету керек. Әрі ол жобаларды іріктеу кезіндегі басты критерий көрмеге лайықты және тың дүние болуы тиіс. Үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы 2014 аяқталмайды. Әлі талай жыл жалғасын табады. Бұл тек алғашқы 5 жылдық. Демек, әлеуметтік экономикалық жаңғыру өз жемісін беріп, ел игілігін еселейтін анық. Осымен бүгінгі хабар аяқталды. Араға апта салып кездескенше.